Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мемлекеттерді ықтимал әлеуметтік және экономикалық салдарына байланысты COVID-19 таралуын тоқтату үшін карантинді қайта енгізуден бас тартуға шақырды. Бұл туралы The Daily Telegraph-қа берген сұхбатында Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының төтенше жағдайлар бөлімінің басшысы эпидемиолог Мария Ван Керхове мәліметкен болатын. Дүниежүзі денсаулық сақтау ұйымы өкілінің айтуынша, локализацияланған стратегиялар коронавирустың таралуын тежеу құралы ретінде карантинді алмастырмау керек. Сонымен қатар, эпидемиолог наурыз айының соңында 100-ден астам елде енгізілген карантинді коронавируспен күресуге қажетті қоғамдық денсаулық сақтау инфрақұрылымын құруға уақыт бөлуге мүмкіндік беретін шара болды деп санайды. Дегенмен, Керхове карантиннің экономикалық және әлеуметтік шығындарды сондай-ақ денсаулыққа зияны орасан зор екенін де атап өтті. Дүниежүзі денсаулық сақтау ұйымы карантин енгізуді ұсынбайды, бірақ аурудың таралуы жылдамдығына байланысты мұндай шараны бір қатар елдерде қолдану керек болды. Алайда елдерге оны қайта енгізудің еш қажеті жоқ деп үміттенеміз, деді маман. Сондай-ақ, маман алдағы 6 айда қауіпсіз және тиімді вакцина жасалады деп сенбеу керек деген пікір білдірді. Оның орнына Корхове елдерді жаңа індеттерді болдырмауға, сонымен қатар жеке шектеулі локализацияланған тәсілді қолдану үшін қазіргі кездегі қолжетімді құралдарды қолдануға шақырды. Бұл бағыттағы ғылыми жұмыстың жылдамдығы ерекше болды. Қазір бізде аурудың таралуына жол бермейтін және өмірді құтқаратын құралдар бар, деді эпидемиолог. Сонымен қатар, ол науқастардың байланысын бақылау, ауқымды тестілеу, медициналық мекемелерді жабдықтау, әлеуметтік қашықтық және маска тағу сияқты шараларды атап өтті. Корхове бұл шаралардың барлығын бірге қолдану керектігін айтты. Бұл үкіметтерге өз елдерінде коронавирустың таралуын бақылауға көмектеседі, дейді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.